Ақмол облысында қызылша жұқтырып ауруханаға түскен нәрестелердің саны артты. Билікке өкпелеген павлодардың жүк тасымалдаушылары көліктерін қаңтарып қойып, бір күндік ереуілге шықты. Елімізде жеке басты куәландыратын құжаттарды рәсімдеу құны қымбаттады. Осы және өзге де басты жаңалықтар күнделікті студияда Рустам Байдәулет. Армысыздар. Ақмола облысында қызылша жұқтырып ауруханаға түскен нәрестелердің саны артты. Мамандардың сөзінше расталған 36 жағдайдың 22-сі бір жасқа толмаған сәбилерден анықталған. Бүгінде оларға ем-дом шаралары жүргізілуде. Айта кетейік, жалпы өңірде 49 жағдай тіркеліп отыр. Аурудың нәрестелер арасында өршуіне байланысты денсаулық сақтау министрлігі екпені салдыруды енді бір жастан емес, 8-10 айында қолға алмақ. Дәл қазір осы жайында бізбен тікелей байланысқа шығатын әріптесім Арай Сүгірбай жауапты мамандардан сұрап көрмек. Арай, сөз кезегі өзіңде. Дәл қазір менің қасымда эпидемиологиялық қадағалау басқармасының бас сарапшысы Әзімбаева Нұршай Юсынтайқызы тұр. Нұршай Юсынтайқызы, өзіңіз білесіз, Ақмола облысында соңғы жағдай бойынша 36 жаңа қызылша ауруын жұқтырған жағдай тіркеліп отыр. Жалпы еліміз бойынша бұл ауру түрі осы соңғы жылда қаншалықты таралды, сол туралы толығырақ айта кетсеңіз. Енді Қазақстан бойынша осы қызылша ауруының шиеленісуі осы былтырғы 2018 жылдың қазан қараша айларынан басталып отыр. Осы уақытқа дейін қазан айынан бері бүгінгі күнге дейін Қазақстан Республикасы бойынша 723 жағдай тіркеліп отыр. Енді айта кететін нәрсе, қызылша ауруы мысалы 2017-2016 жылдары Қазақстан Республикасын тіркелмеген болатын. Бірақ та Европа елдерінде осы қызылша ауруының 2016 жылдан бері тіркелімде айналымда болуына байланысты осы Қазақстанға 2018 жылы қызылшаның жаңағы сырттан ену жағдай тіркеліп отыр. Астана қаласында қазіргі тіркеліп отырған жағдай 571 жағдай. Енді айта кететін нәрсе, бұл енді көбінесе жаңа 70%-дан аса егілмеген жаңа уақытылы екпе осы қызылша қарсы екпелерін алмаған. Сөзіңіз аузыңызда, мен бір дерек айта кетейін. Жалпы 22 жағдай жаңа бір жасқа толмаған балаларда қызылша аурумен ауырып отыр екен. Олар енді әлі егілмейді ғой. Бір жасқа толған кезде ғана барып жаңа вакцина алады. Жалпы бұларды емдеу қалай жүргізіледі? Неге, не себепті бір жасқа толмаған балалар қызылша аурумен ауырады? Енді біріншіден айта кететіні, не себепті бір жасқа дейінгі балалардың ауыратын туралы, негізінде ата-анасы егілген болса, әрбір балада туылғаннан кейін антиденелер, жаңа инфекцияға қарсы қорғаныш қасиеті бар. Ол біріншісі. Ал енді екпе жұмысы шынымен де бүкіл әлем бойынша жаңа 12 бала ай, 12 айға толғаннан кейін, яғни бір жасқа толғаннан кейін салынады. Ұлттық күнтізбеге сәйкес, бірақ та қазір кезде енді министрлік өз тарапынан жаңа вакцинацияның мерзімін мүмкіндігінше жаңағы ертерек жасқа, ертерек егуге жылжыту мәселесін қарастырып жатыр. Сырқаттанушылығы өте жоғары тіркелетін кейбір мемлекеттер осындай жаңа бұрқетпе жағдайлар тіркелген уақытта осындай жаңағы шаралар қолданып 8 не 10 айдан бастап екпе жұмыстарын жүргізеді. Осы жұмысты бізде қазір осындай министрлік тарапынан қарастырып жатырмыз. Сен де өзіңіз айтып отырсыз, 80-90 жылдары ата-аналары екпе алмағандықтан балалар осындай жаңағы қызылша ауруына шалдығып отыр дейсіз. Енді ол ата-аналар қандай да бір ем-дом жүргізіп немесе вакцина ала ма?
ата-аналарының өздері егер де егілмеген болса, олар егу пункттарына келіп вакцинациясын алуға болады. Вакцинация, мысалы, қызылшаға, қызамыққа және паротит ауруына қарсы, үш инфекция қарсы бір вакцинаның құрамында егіледі. Бұл екпені 30 жасқа дейінгі жаңағы жас адамдар егілуге тиіс. Егер де өздерінің жастарына қарай егілмеген болса. Енді жалпы осы вакцинаның таралуы туралы айта кеттіңізші, ол қалай туындайды осы ауру тұр, қалай емделу жолы бар ма? Мысалы, вакцина қабылдамаған балаларды қалай емдеп жатыр? Өкінішке орай, бұл қызылша ауруына қарсы арнайы ем жоқ, емделу тек қананы симптоматикалық деп атаны, өйткені, мысалы, температурасы көтерілген жағдайда, не басқаша, мысалы, асқынулар жағдайлар болған кезде, сол асқынуларды жою үшін, сол үшін көмек көрсетеді, ал қызылшаға қарсы бұл вирустық ем негізінде әлемде жоқ. Ал енді қызылшаға қарсы бірден бір ем деп айтуға болады, ол жаңағы алдын алу спецификалық жаңағы тәсілі, бұл вакцинация алу. Ал бізде соңғы рет қашан осындай жағдай тіркелген болатын? Соңғы рет Қазақстан Республикасында соңғы бұрқетпе жағдайы 2005 жылы болған дейтін. Қазақстанда ол кезде республика бойынша 16 мың адам науқастанған болатын осы қызылша аурумен. Одан кейін жаңағы қызылшаның деңгейінің өсуі 2013-2014 жылдары болды. Дәл осы жаңаға аталып кеткен кезеңдерде республика бойынша қызылшаға қарсы қосымша иммундау, жалпы иммундау жаңағы маусым бойынша жаңағы қосымша иммундау кампаниялар өткізілген болатын. Бірнеше миллион адам егіліп барып, содан кейін жаңағы ауруды тоқтатуға мүмкіндік берілген. Көп рахмет, естеріңізге сала кетейік, бізге сұхбат берген эпидемиологиялық қадағалау басқармасының бас сарапшысы Әзімбаева Нұржай Сунтайғызы болатын. Студия сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, студиямен байланыста болған әріптесім Марай Сүгірбай. Хабарым жалғастырамыз. Алматы облысының Сарыөзек Қоғалы тас жолында қар борап, 55 адам мінген 22 автокөлік қар құрсауында қалып қойған. Құтқарылғандардың 15-і бала. Төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше апатты құтқару жұмыстарына жеке құрамның 8 адам мен жол қызметінің жұмысшылары қатысып, көліктерді қауіпсіз жерге шығарған. Эвакуацияланған жолаушылар арасында зардап шеккендер жоқ. Айта кетейін, 6 қаңтардан бері боран салдарынан Үшарал-Достық тас жолының 83 пен 184 шақырым аралығы жабылған. Ауа райының күрт бұзылуына орай құтқарушылар жолға шықпауға кеңес береді. Енді қыз әлі алда, сол себептен тұрғындардан сұрайтынымыз, осында алыс жолға шыққанда міндетті түрде төтенше жағдайлар департаментінен келетін 112 телефоннан келген хабарламаларға құлақ асып, жаңағы және өздерде жаңағы ауа райын болжаммен танысып, басқа жерлерден танысып, жаңағы сол құлақ асып, сондай қауіпсіздік ережелерін сақтап шығуды сұраймыз. Және жол жабық деген жерлер жабық болса, ол жерге енді бармауын сұраймыз, сол жолмен жүрмеуін сұраймыз. 2019 жылдың 24 қаңтарынан бастап ел арасында ескі вокзал атанып кеткен Астана 1 станциясы жол жөндеу жұмыстарына байланысты уақытша жабылмақ. Бұл ақпаратты жолаушылар тасымал акционерлік қоғамының баспасөз қызметі таратты. Осыған байланысты 36 жолаушы және қалааралық пойыздарының жүру кестесіне өзгертулер енгізілді. Компания өкілдерінің айтуынша, бұл жоспарлы жөндеу жұмыстары. Сондықтан жолаушылар жол жүрерде барлық пойыздардың Нұрлы жол вокзалы арқылы жүретінін естен шығармаған абзал, дейді мамандар. Ал еліміздің сыртқы істер министрлігі Кореяға баратындарға аса мұқият болуды ескертті. Себебі соңғы кездері Қазақстаннан Кореяға қатынайтындардың саны күрт артқан. Алайда олардың көбі миграциялық бақылаудан өтпей жатады. Визасыз 30 күн оңтүстік Кореяда тек демалуға, іссапармен емделуге және туыстарына баратындарға рұқсат етіледі. Ал оқуға, жұмыс істеуге, сол жақта өмір сүруге баратын жағдайда міндетті түрде виза рәсімдеу шарт. Айта кетейік, жуырда Семейдің 18 студенті оңтүстік Кореяға ұша алмай қалған. Тіл үйренуге бара жатқандарды виза болмаған үшін бортқа кіргізбей қойған. Осындай келеңсіз жағдай орын алмас үшін сыртқы істер министрлігі құжат рәсімдегенде өте мұқият болуларын сұрайды.
Жаластырамыз. Денистен қаза тапқан жерде болған полицейлер сотта түсініктеме берді. Алматы қаласы Түріксіп және Алмалы аудандарының ішкі істер басқармасының полицейлері Ердос Еркінбек пен сержан Адалбай өз нұсқаларын айтты. Елдостың сөзінше дабыл түскен бойда оқиға орнына 4-6 минутта жетіп келген. 5-6 адамның ортасында жаралы адам етпетімен қаңсырап жатқан. Алғашқы медициналық көмек көрсету үшін жақындағыларынан дәр-дәрмек те сұраған. Ал жедел жәрдем болса 10-12 минутта келіпті. Екінші полицейдің айтуынша оқиға орнына барлық құраммен бару туралы тапсырма түскен. Келген бойда жаралыны қоршап, кафеден спирт алдырып, көмек көрсетілген. Жақын маңда автоайна толы сөмкерлер жатыпты. Оның көше бойында тұрған Lexus көлігіне тиесілі екен анықталған соң көлікте қоршауға алынды, дейді ол. Полицейдің сөзінше сол маңда тағы басқа куәгерлер де болған. Бірақ олар әлі күнге дейін табылған жоқ. Еске сала кетейік, белгілі спортшы Денис Теннің қазасына қатысты сот отырысы Алматыда 25 желтоқсаннан бастап өтіп жатыр. Алматы облысында жерді алаяқтықпен сатқан шенеунік енді жазасын 5 жыл темір тордың ар жағында өтейді. Бұған қоса Қарасай ауданының экс-прокуроры Жансейіт Аязбаев өмір бойы мемлекеттік қызметтен шеттетіліп, әділет кеңесшісі атағынан да айырылды. Анықталғандай, ол қызмет бабын пайдаланып, бір ер азаматқа көмектескен екен. Яғни Шамалған ауылынан алынған 6 гектар жерді өзінің жеке шаруашылық үшін деп көрсеткен. Нәтижесінде учаскенің кадастрлық бағасы шамамен 1 миллион теңгеден 37 миллион теңгеге дейін өскен. Ал сыйақы ретінде Аязбаев 1 гектардан астам жерді алған. Оны бөліп жеке тұлғаларға сатқан. Азаматтардың біреуі тіпті үй тұрғызып үлгерген. Бүгінде сот шешіміне сәйкес заңсыз рәсімделген учаскі мемлекеттік жер қорына қайта қайтарылды. Қырғызстанның экс-премьері Сапар Исаков болса, мемлекет пен қоғамға 111 миллион ақш доллары көлемінде шығын әкелді. Көрші елдің ұлттық қауіпсіздік комитеті бүгін осындай ақпарат таратты. Тергеу мәліметтеріне сәйкес ол қызметтік лауазымын асыра пайдаланып, қытайлық Тибея компаниясына Бішкек жылу қазандығын модернизациялау туралы келісімшартты алып берген. Ал үкімет жөндеу жұмыстарына қажетті қаражатты Дүниежүзілік банктен ресей ретінде алып, күні бүгінге дейін өтеп келеді. Қазіргі таңда оның 22 миллион доллар төленген. Осылайша Исаковке қытайлық компанияның мүддесін қорғап, мемлекеттік бюджетке аса ірі көлемде шығын келтірді деген айып тағылуда. Қазір ол қамауда отыр. Ал Франция үкіметі наразылық шеруіне шыққандарға қарсы жазаны күшейтеді. Мәселе акция өткізу үшін арнайы рұқсат алмағандарға қатысты. Биліктің мұндай шешім қабылдауына жанармай бағасының көтерілуіне қарсылық танытып көшеге шыққан сары жилеткелі топтың әрекеті себеп болған. Толығырақ келесі бейне материалда. Осындай басыздықтан соң үкімет жаңа заң қабылдауға мәжбүр болды. Себебі соңғы 7 апта бойы елде тұрақсыздық орнап, жаппай тәртіпсіздіктің салдарынан 6 адам қайтыс болды. 1400-і ауыр жарақат алған. Наразылық акциясын ұйымдастырғандар қатарына бұзақылар да қосылып, жергілікті полицейлердің ығырын шығарды. Оларды анықтау оңай болу үшін жаңа заң бойынша демонстранттарға бетперде тағып, көшеге шығуға тыйым салынды. Мына батыр Францияның әйгілі боксері Кристофе Деттингер. Полицияға қарсы шыққан ол қазір қамауда жатыр. Өз әрекетін билікке қарсы наразылық деп түсіндірген ол, 3 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Сонымен қатар айыппұл ретінде 51 мың доллар төлейтін болады. Біз бейбіт шеруге шыққанбыз. Бар болғаны халықтың қалтасына салмақ түсіретін реформалардың жүзеге асырылуына қарсымыз. Полицияны басынсақ деген ой жоқ бізде. Жұмыс істейтіндердің ішіндегі жағдайы нашар адамдардың 80%-ы әйелдер. Тұрмысымыз қиындап кеткен соң көшеге шықтық. Бәрі жақсы болса тыныш отырмаймын ба? Бірақ қанша адамға қарсы күш қолданылды. Осы әрекет шиеленісті одан әрі ушықтырып жіберді. Үкімет наразы топтың талабын орындамаса да бағаны ауыздықтауға қатысты мәселені жарты жылға кейінге сырып қойған. Алайда жаңа жыл қарсаңында халықты құттықтауға шыққан Макрон экономикалық реформаны қалайда жүзеге асыратынын, ал оған наразылық танытушы топтың жазасыз қалмайтынын айтты. Соңынан үкімет шеру кезінде бүлінген дүние мүлікті акцияға шыққандар есебінен қалыпқа келтіретінін мәлімдеді. Бұрын ол жергілікті бюджеттің ақшасына жөнделетін. Біз үкіметтен салықты азайтып,
бағаның төмендеуіне жағдай жасауын талап етеміз. Айлығымыз шайлыққа жетпейді. Үнемдейтін ештеңе қалмады. Әр айдың ортасында тапқан таянғанымызды тауысып, тыйын санап қаламыз. Қалғанын нан сатып алуға әрең жетеді. Францияда жаз бойы болған наразылық акцияларының соңы қарашада ірі қозғалысқа ұласты. Оған жалпы саны 300 мыңнан аса адам қатысқан. Олар ел назарын аудару үшін үстеріне сары жилетке киіп шықты. Кейін дәл осылай кеңген топтар елдің ірі қалаларында демалыс сайын шеруге шығуды әдетке айналдырды. Бастапқыда бензиннің бағасын сылтау еткен олар, кейін Макронды биліктен тайдырудың амалына кірісті. Осы уақытқа дейін елдегі бүлікті тоқтатып келген француз полицейлері де жыл соңында наразы топтың қатарына қосылды. Париждегі орталық алаңға шыққан 100 шақты азамат жаз бойы үй көрмей демалысыз жұмыс істеуден зәрезап болған. Олар айлық аз деп шағымданады. 2020 жылы үкімет айлықты 150 еуроға көтереміз деп уәде берген, бірақ оған қауіпсіздік сақшыларының көңілі толмайды. Жаз бойы шеруге шыққан топтың арқасында біздің де шыдамның шегі бар екені, әрі қаруларымыздың сын көтермейтінін аңғардық. Сонымен қатар қатарымыздың аз екені де көрініп қалды. Жұмыс күшін сарқып біттік. Біздің салаға ешкімнің де келгісі келмейді. Аз айлыққа кімнің мазасыз жұмыс атқарғысы келеді дейсіз. Макронның әлеуметтік реформаларына қарсы шыққан халықты ауыздықтау үшін үкімет көшеге бұрындалған техника мен 89 мың әскериді шығаруға мәжбүр болды. Наразылық танытам дегендерге қарсы емеспіз. Шықсын, қақысы бар, бірақ олар рұқсат алуы керек. Жаппай тәртіпсіздік орнатып, басыздыққа барғандар қатаң жазаланады және бүлдірген дүниені қалыпқа келтіреді. Бұдан былай жаңа заң бойынша шеруге шығуға рұқсат алмағандарға санкция саламыз. Сарапшылар осы оқиғаның соңы мемлекеттік төңкеріске айналуы мүмкін деп қауіптенеді. Елдегі тұрақтылықты шайқау үшін оны сыртқы күштер қаржыландырып отыр деген ақпарат та бар. Әзірге ол нақтыланған жоқ. Әлия Текенова, Атамекен, Бизнес арнасы. Билікке өкпелеген павлодардың жүк тасымалдаушылары болса, көліктерін қаңтарып қойып, бір күндік ереуілге шықты. Олар артық салмаққа салынып жатқан айыппұлға наразы. Зардап шегушілер көбінесе көмір тасымалымен айналысатын жүргізушілер. Кедергі жалғаса берсе, қысты күні қара халық отынсыз қалмақ, немесе көмір бағасы шарықтай. Айта кетейін, Павлодар облысында жөндеу жасалған жолдар жылға жетпей жатып бүлініп қалады. Жергілікті билік бұған артық салмақпен жүретін жүк көліктерін кінәлаған болатын. Соның ішінде көмір тасымалдайтын ауыр көліктері нысанаға алынды. Бұрын транспорттық логистика мәселесімен көліктік бақылау инспекциясы айналысса, енді оларға жергілікті полиция қызметі қосылды. Кен орнынан көмір артып шыққан жүк көліктерін жолдан тоқтатып алып, артық салмақ үшін айыппұл салып жатыр. Жаңа жылдан бері жолға шығудан қалдық дейді жүргізушілер. Егер айыппұл салу жалғаса берсе, тасымалдаушылар көмір бағасын қымбаттатуға мәжбүр. Бір қызығы, жол полициясы артық салмақпен жүк артқан кәсіпорынның көліктеріне тиіспейді екен. Біз осы жігіттердің тілеп тұрған әділдік, байбағланның камаздары бәрі шоқ-шоқ деп ауыр-ауыр салмақпен жүретін, өздері жол салады, өздері жолдар бүлдіреді, үлкен-үлкен ұйымдықтар, үлкен-үлкен организациялар. Енді қандай фирмалар екені белгісіз, белгілі-белгілі фирмалар, оның жоғары жақтағы азаматтардың бәріне белгілі фирмалар олар. Стандартқа сай, салмаққа сай аз тасылу керек болатын болса, түгел заттың бағасы көтерілейін деп тұр. Көмірің болсын, жаңағы бидай тасымалың. Ал Шығыс Қазақстан облысында 170 кәсіпкер сапасыз тауар сатқан үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бұл туралы осы облыстағы қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің өкілдері мәлімдеді. Тағамдардың сапасын тексеру үшін мамандар сауда орындарынан ет, сүт, балық, шырын және шұжық өнімдерін сатып алып, зертханалық сараптама жасаған. Нәтиже көңіл көншітпейді. Мысалы, сүттің майлылығы 4% делінгенмен шынына келгенде 3% болып шыққан. Ал жеміс жидектен жасалған шырындарда нитраттар белгіленген мөлшерден артық екені анықталды. Сапасыз азық-түлік және басқа да тауарлардың жартысынан көбі алыс жақын шетелдерден жеткізілген. Отандық өндірушілердің де өнім сапасына сын көп. Тексерілген тауарлардың 22% техникалық регламент талаптарына сай болмай шықты. Жұмыс барысында 527 сауда орны тексеріліп, 5833 сынама алынды. Таңбалау физика, химиялық, санитарлық, химиялық және микробиологиялық көрсеткіштер бойынша техникалық регламенттің талаптарына сай келмеген фактілер тауардың барлық түрінде анықталды. Енді елімізде барлық қызметтер мен тауарлардың бағасы арнай тіркеуге алынатын болады. Ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті осында ереже қабылдады. Құжатқа сай республиканың әр аймағындағы статистика мамандары басты сауда нүктелеріне барып, маңызды тауарлар мен қызметтердің бағасын жазып алады.
яғни тұтынушы сатып алатын прескурант бойынша тіркейді. Егер бағалар өзгермелі болса, онда құн құраушы факторлар есепке алынады. Жол, ұялы байланыс және медициналық қызметтердің құнық электронды дерек көздері бойынша толтырылады. Коммуналдық тарифтерде назардан тыс қалмайды. Осылайша еліміздегі бағалардың бәрі қатаң бақылауға алынады. Сондай-ақ еліміздегі дәріханаларда дәрі-дәрмектердің бағасы теңесетін болды. Өткен жылдың соңында парламентте мақұлданған заңға президент Нұрсұлтан Назарбаев қол қойды. Құжаттың өзі дәрілік заттар мен медициналық бұйымдардың айналысы мәселелері туралы деп аталған. Оған сәйкес барлық фармацевтикалық өнімдердің құны бекітілген шекті мөлшерлемемен саудалануы тиіс. Сондай-ақ медициналық заттарды мемлекеттік тіркеу, қайта тіркеуден өткізумен рұқсат етілген өнімдердің бірыңғай тізімін жасаудың жаңа жолдар қаралуда. Ал дәрі-дәрмектер саудасы мемлекеттік сатып алу веб-портал арқылы электронды түрде жүзеге асырылмақ. Жалғастырамыз. Елімізде ескі көлігін утилизациялауға жібергендерге жалпы сомасы 10 миллиард теңге төленген. Бұл 2016 жылдан бастап тапсырғандардың көрсеткіші. Осы уақытқа дейін 90 мың жарамсыз көлікті қайта өңдеуге жіберген. Жалпы орташа есеппен 25-30 жыл жүрген көліктер қабылданған. Ең ескі автомобиль 1946 жылғы Москвич. Ол көбінесе оңтүстік өңірлерде тапсырылыпты. Ал көлік иелері темір тұлпарларын түріне жылына қарай 300 мыңнан 650 мың теңгеге дейін өтеме қалған. Ал міндетті медициналық сақтандыру қорына қазақстандықтар 133 миллиард теңге аударған. Ол 2017 жылдың 1 шілдесінен 2018 жылдың 31 желтоқсанына дейін аралықта салынған сома. Оның 124,3 миллиард теңгесі жұмыс берушілердің аударымдары болса, қалған 8,7 миллиард теңге жеке кәсіпкерлер мен азаматтық құқықтық келісімшарт негізінде еңбек ететін тұлғаларға тиесілі. Ал жарна төлеу жағынан әлі де Алматы, Астана қалалары мен Қарағанды облысы көш бастап тұр. Қазақ банкінің 2886 салымшысы өз қаржысын қайтарып алды. Өтемақы Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры есебінен 24 желтоқсаннан бастап берілген. Әзірге жалпы қарыздың 71%, яғни 14 миллиард теңгесі қайтарылып отыр. Оның 84% касса арқылы қолма-қол ақша түрінде берілсе, өзгесі салымшылардың басқа да шоттарына аударылған. Қазақ банкі 2018 жылдың тамыз айында банкрот деп танылып, Ұлттық банктің шешімімен лицензиясынан айырылған болатын. Для остальных 15 тысяч вкладчиков банки и агенции тоже предусмотрены деньги. Енді 15 мың адамның берешегі өтелуі тиіс. Салымшылардан өтініш 24 маусымға дейін қабылданады. Өтініштерді банк агенттері мен Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қорының бөлімшелерінде беруге мүмкіндік бар. Кепілдікпен қайтарылатын депозиттің ең жоғарғы сомасы ұлттық валютада болса 10 миллион теңге, шетелдік ақша болса 5 миллион теңге болады. Қазақ банкінен бөлек депозиттерге кепілдік беру қоры Астана банкінің де салымшыларына өтемақы үлестіруде. Әзірге мұнда берілген қаржы 37 миллиард теңгені құрайды. Банктің қызметін мәжбүрлі түрде тоқтатуға қатысты кезекті сот процесі 9-шы қаңтарда, яғни ертең өтпек. Бұған дейінгі сот шешімі 2018 жылдың 27 желтоқсанында күшіне енуі тиіс болған. Бірақ 6 компания мен 3 жеке тұлғаның қайта жасаған апелляциялық өтінішіне сәйкес іс қайта қарауға берілді. Америкалық қор индексі өсім көрсетті. Оған Қытайда басталған сауда келіссөздері жағымды ықпал еткен. Нәтижесінде Amazon компаниясының акциялары Nasdaq биржасында 3,4% өсіп, бір данасы 1650 долларға саудаланды. Осылайша оның капитализациясы 796,7 миллиард доллар болып, интернет гигант кезектірет әлемдегі акциясы ең қымбат компания атанды. Dow Jones өндірістік индексі де 0,42% өсім көрсетті. Ал S&P 500 болса 0,70, Nasdaq 1,26% көтерілді. Жаңа жыл басталғалы қор нарығында жағымды өзгерістер болып жатыр. Менің ойымша өсім ақпанға дейін болады. Мүмкін бірінші жартылдыққа дейін тұрақтылық сақталатын шығар. Еліміздің сыртқы қарызы азайды. Ұлттық банк өкілдерінің хабарлауынша, ол нарықтағы бірқатар өзгерістермен байланысты. Өткен жылдың 3-ші 90-да экономиканың барлық секторлары есебінен елдің сыртқы берешегі 3 миллиард ақш долларына қысқарған. Яғни бүгінде Қазақстанның сыртқы борышы 8,6% азайып, 161,5 миллиард долларға дейін төмендеген. Қарыздың 63,7%-ын фирмааралық берешек болса,
25,7% басқа секторлар құрап отыр. Сонда яқы мемлекетті қарыз 7,1% құраса, 3,5% банк секторының сыртқы борыш екен. Ал ақштың сыртқы қарызы керісінше 2 триллион долларға артқан. Дәлірек айтқанда 22 триллион долларға жуықтады. Мұны мамандар Дональд Трамптың билікке келуімен байланыстырады. Мұндай көрсеткіш соңғы 50 жылда болмаған көрінеді. Хабарымыз жалғастырамыз. Жаңа жылдан бастап төлқұжат пен жүргізуші куәлігін рәсімдеу қымбаттады. Ол айлық есептік көрсеткіштің өсуімен байланысты енгізілген өзгеріс. Мәселен, биылдан бастап жеке куәлік үшін мемлекеттік баж сомасы 0,2 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Бұл 505 теңге. Ал төлқұжат алу үшін 8 айлық есептік көрсеткіш, яғни 20200 теңге төлеу қажет. Жеделдетіп рәсімдеу үшін қосымша ақы қарастырылған. Жүргізуші куәлігі мен көлікті тіркеу туралы куәліктің әрқайсысы 3157 теңге тұрады. Туралы куәлік пен неке қию туралы куәлікті қайталу үшін 2525 теңгеден төлеу қажет. Ал электронды цифрлық қолтаңбаны қолданушылар саны 6,4 миллион адамға жетті. Алтай бұрын олардың саны небәрі 3,5 миллион ғана болған. Жалпы жылда тұтынушылар саны бірден 2 есеге артты. Сұраныстың ұлғаюына орай цифрлық кілттің қолдану мерзімі де 3 жылға ұзартылған. Ол үшін сертификатталған E-токен, Jakarta, Kaztoken, EKEY сынды қорғалған тасымалдаушы құрылғылар пайдаланылады. Сондай-ақ тұрғындар негізгі ақпаратты өзінің жеке куәлігінде сақтай алады. Ескеретін жайт, қарапайым файлдық жүйеге шығарған электронды кілт тек бір жылға ғана жарамды. Егерде адамда бұдан бұның алдында электрондық цифрлық қолданбасы болса, действующий, қазіргі істеп жатқан, онымен жеке кабинетке кіріп, жаңағы ұлттық куәлендіруші орталығынан мерзімін ұзарту деген функция. Сол функцияны қолданып, ешқайда бармай, жаңағы цонға бармай, үйден отырып қолданбасын ұзарта алады 3 жылға. Бүгінде халықтың цифрлық сауаттылығының деңгейі 77%-ға жетті. 2022 жылға қарай оны 83%-ға дейін арттыру көзделген. Былтырдың өзінде ел аумағында 16 миллионнан аса электрондық қызмет көрсетілген. Оның 7,5 миллионы халыққа қызмет көрсету орталығындағы жекелеген бөлімдер арқылы ұсынылған. Қазіргі таңда мұндай орталықтар 13 қалада ғана бар. Ал жыл соңына дейін барлық облыстарда ашу жоспарланған. Өзге де ақпараттар. Биыл еңбек мемлекеттік бағдарламасы бойынша халықты жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікке 123 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалмақ. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мамандар хабарлады. Ведомствоның мәліметінше бағдарламаға бөлінген ақша 15 миллиард теңгеге өскен. Бөлінген қаражаттың басым бөлігі серпін бағдарламасы мен кәсіптік техникалық білім беруге жұмсалады. Осылайша биыл 600 мың адам жұмыспен қамтылады. Статистика комитетінің дерегінше елімізде жұмыссыздар саны 440 мыңнан асады. Айта кетейін, былтыр 9 айда 10 мыңнан аса адам жұмыстан қысқарған. Енді полицей атану үшін 3 айлық оқудан өту жеткілікті болмақ. Осылай деген Ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Жанат Сүлейменов саладағы реформаның жай жапсарымен бөлісті. Оның пайымдауынша еліміздегі тәртіп сақшыларын оқытатын 12 оқу орнының 7-і жабылып, тек 5-еуін қалдыру көзделген. Артынша ағымдағы қаңтардың соңында тек жоғары заңгерлік білімі бар 1200 адам 3 ай даярлық курсынан өтіп, одан кейін Алтай полиция академиясында білімін жалғастырады. Жаңа модель құқық қорғаушылардың қызмет сапасын жетілдіреді деген вице-министр елімізде қылмыс саны азайып келеді деп сендірді. Қылмыстың түрлері елімізде азайып отыр. Оның ішінде ауыр қылмыс 22%-ға және аса ауыр қылмыс 12%-ға. Орташа қылмыс 66%-ға, аса ауыр емес қылмыстардың 10%-ға төмендеп отыр. Тонаушылық 14%-ға төмендеген, бұзақылық 23%-ға, ұрлық 6%-ға төмендеп отыр, қарақшылық шабуылы 15%-ға төмендеді. Сондай-ақ министрдің орынбасары ішкі істер органдарынан алынатын функциялар мен жұмысынан шеттетілетін қызметкерлер жайлы да айтты. Нақтыласақ, бұрын полицейлер күзеткен 748 нысан бәсекелес ортаға беріліп, 4,5 мың тәртіп сақшысы қысқартылмақ. Нәтижесінде 5,5 миллиард теңге үнемделеді деп күтілуде. Сонымен қатар басшылық қызметтегі 450 маман жұмысынан босатылып, ал патрульдік полиция саны керісінше 65%-ға көбейеді деп жоспарланған.